Kımbatlı ziyalı kavim, kadırlı Serik Sımayıllı, Aliya Sersen kızı. Bugünkü jıyının, ğılımi bas kosudun konferensiyamızın maksatı, otandık ğılımının tanımal tulgaları, Kazakstan Respublikası Ulttık Ğılım Akademiyası'nın akademikleri, Serik Sımayıllı Kirabayev'tin 85 yıldık, jäne Aliya Sersen kızı Beysenova'nın 80 yıldık meritoyun, özkölen ırpak pen İzdenimpaz jastar üçin ğılımğa eñbek siñirudiñ ülgüsi retinde bayıptau maqsatında ötküzip otırmız. Ğılım jäne bilim sayasatı jäne mädeniyetti jañgırtu tarihindagı täwelsizdik bastauındagı bastamaşıl jumıstardı akademikter Serik Kirabayev pen Aliya Beysenova zerttäuleri arqılı tağı da zerdeleu. Sondayaq sayasat pen parasat tarihi el birligi men bugünkü el birligi tujurumdamaların sabaqtastırıp, atalgan tulgalardan Kazakstan täwelsizdigine siñirgen eñbegin karastıru tağı da maksatımız. Kadırlı Serik Sımayıllı Aliya Sersen kızı, Prezidentimiz Nazarbayev adamının kadırlı bolatını, tabıstı bolatını, onun öz mamandığının şıngına, şıgına baylanıstı, dep jazadı. Budan biz tüyündeytin kortındı. Her bir erptesimiz, Sekeng men Aliya paydai, bir salada tabandap, netice men eñbek etse, jeter jetistigi az bolmaydı koy dep oylaym. Ğılım, uaqıt pen zamanının şamşırağı deydi, şıgızdan alığı. Endişe otandık ğılımının bağı men, bağıtına aynalgan tulgalardın şanda eñbegi, jäne olardın alda datkırar säulelü jumısı, Kazakstan üşin temir qazık bolatınına toliq senemiz. Kuttuktau söz, Kazakstan Республикасы Билим және Ғылым министрі академик Бақытжан Тұрсынұлы Жұмағұловқа беріледі. Құрметті Серік Смайылұлы, құрметті Әлия Сәрсенқызы, құрметті төраға, құрметті Дархан Қамзабекұлы, құрметті осында залда отырған үлкен ғалымдар, академиктер, ұстаздар, әріптестер, жоғары мәртебелі студенттеріміз отыр. Бүгін бір ерекше күн. Бүгін Қаныш Имантайыш Сатпаевтың туған күні. Қазақстанда ғылым күні тарихында, бар тарихында, тек қана егемендік тарихында емес, ғылым күні 12 сәуір күні бірінші рет аталып отыр бүгін. Бүгінгі кеште мен тікелей елбасының тапсырмасымен келіп отырым. Елбасының құттықтау сөзін осындай үлкен қауымға жеткізіп, елбасының сөзін біздің бүгінгі юбилярларға жеткізу үшін келіп отырым. Сондықтан менің өз тікелей тапсырмамды орындауға рұқсат етіңіздер. Құрметті Серік Смайылұлы және Әлия Сәрсенқызы, 85 және 80 жасқа толған торқалы тойларыңыз құтты болсын. Сіздер бұл үлкен белестеріңізге елге сіңірген ерен еңбектеріңізбен, биік азаматтық болмыстарыңызбен зор абыройға бөленіп, өтте жарасымды келіп отырсыздар. Серік Смайылұлы, сіз әдебиет тану саласындағы тағылымды талдамалы шығармаларыңызбен, жемісті педагогтік қызметіңізбен халқымызға кеңінен танымал тұлғасыз. Әлия Сәрсенқызы, география ғылымының дамытуға сіңірген ерен еңбегіңізбен көптеген шәкірттер тәрбиелеген ұстаздық қызметіңіз арқылы сіздің де қоғамдағы алатын орныңыз өзгеше бөлек. Жас кездеріңізден бастап тынбай әрі мақсатты ізденіп осындай нәтижелерге жету өмірдің зор бақыты. Құрметті қауым, Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы Қайрат Әбдіразақұлы Мамидің құттықтауын жеткізу үшін сөз сенатор Жабал Ерғалиұлына беріледі.
Бүгінгі еліміздің төрінде, астанамыздың төрінде өтіп жатқан қазақ әдебиетінің, қазақ ғылымының ұлы да қасиетті мерекесі бәріңізге де құтты болсын деп есептеп, құтты болсын дегенді айтқымыз келеді. Мына жерде Қазақстан Республикасы парламент сенатының төрағасы Қайрат Мәмидің құттықтауы бар. Мен сіздерге оны оқып жатпайын. Осында біздің Әлия Сәрсенқызы мен Серік Смайылының өз ғұмырларында қазақ ғылымына сіңірген еңбектерінің бағасы орынды айтылды ғой деп есептеймін. Сондықтан бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Серік Смайылұлы, сіз бізге өте жақын адамсыз. Қолымызға қалам ұстағаннан кейін қазақ әдебиетінің жоғын жоқтаған, қазақ әдебиетінің мұңын жоқтаған, кешегі күні айтуға да болмайтын, жазуға да болмайтын, оқуға да болмайтын мағжандардан бастап, кезінде халық жау есебінде әдебиеті де жазған сөзді де айтқан сөзді де жау есебінде көрген сәкендерден бастап, солардың бәрін ақтап, егемендік алғаннан кейін мағжандардың сөзін бүгінгі ұрпаққа жеткізіп беріп отырсыздар. Ол үшін бүгінгі ұрпақта, келер ұрпақта өздеріңізге деген шынайы алғысын, ризашылығын білдіреді. Сіздер жабылып қалған, жасырынып қалған, жоқтан бар жаса біздің әдебиетімізді біздің қолымызға ұстап беріп отырсыздар, ұстатып беріп отырсыздар. Бұл үлкен еңбек, үлкен ерлік деп санаймыз. Құттықтау үшін сөз Қазақстан Республикасы мәдениет және ақпарат министрі Дархан Қамзабекұлы Мыңбайға беріледі. Құрметті қауым, құрметті Серік Смайылұлы, қадірлі Әлия Сәрсенқызы, телағыстай қатар келген бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Өмірде қол ұстаса жүріп, қос ғылым саласын өргөс үйреп, төрге оздыру арқылы сіздер өзіндік тәлімгерлік мектеп, тәрбие ошағын қалыптастырдыңыздар. Отандық филология және география ғылымдарын дамыту ісінде сіздердің қолтаңбаларыңыз дара, іздеріңіз айқын. Ғибратты ғылыми еңбектеріңіз еліміздің ғана емес, түбі бір түркі жұртының, күллі адамзаттың төгесілмес қазынасына айналды. Ардақты Серік Смайылұлы, қазақ әдебиеттану ғылымының негізін қалыптастыруда және халқымыздың біртуар тұлғаларының еңбектерін ертең ұрпаққа мұра етуде сіз өлшеусіз еңбек сіңіріп келесіз. Сол арқылы ұлт руханиятының өрлеуіне және тарихқа, тарихи сананың жаңғыруына сүбелі үлес қосып келесіз. Сізді жұртшылық ұлттық дәстүрлерді дәріптеуші, қоғамдық рухани өзгерістерге жетелеуші айтулы тұлға ретінде айрықша құрмет тұтады. Аяулы Әлия Сәрсенқызы, бүгінде география ғылымын дамытудағы ерен еңбегіңіз жаһандық деңгейдегі жаңалықтардың қатарынан орын алып, өркениет әлемінде өзіндік бірегей құбылысқа айналды. Сіздің зерделі зерттеулеріңіз бен жүйелі тұжырымдарыңыз отандық география ғылымының істерін бастырып, алға бастырып қана қоймай, жас ғалымдардың осы салаға көптеп тартылуына даңғыл жол ашты. Сіздердің бүгінгі тойларыңызбен құттықтай отырып, еліміздің өсіп өркендеуіне сіңірген толымды еңбектеріңіз әрдайым халқымыздың құрмет қошеметіне бөлене берсін деген тілек айтқымыз келеді. Келер сөз Маңғыстау облысы әкімі Бауыржан Әлімұлы Мұхамеджановтың құттықтауын жеткізу үшін ел ағасы Бекет Тұрғараевқа беріледі сөз. Мен қасиетті 362 әулие жатқан Маңғаз Маңғыстаудан соның жаңадан болған әкімі Бауыржан Әлімұлы Мұхамеджановтың сәлемін ала келдім. Ол мына қазақта сөз бар, жүректен шықпаса жүрекке жетпейді дейді. Жүректен шыққан сөздің бәрі мынаған жазылды. Бұны оқып сіздерге мазаламай ақ қояйын. Бұл кісілердің қандай азамат екендігін жаңа алдымызда айтқан Уәлихан Қалижаннан асырып айтатын жоқ қой деймін. Сондықтан осы құрметке лайық халқымыздың абыз адамдарына табыс етуге рұқсат етіңіздер. Бекеңнің туған ауылы Жаңарқа аудандық мәслихатының хатшысы Дүйсенбай Жұмасейітов. Сөз сізге туған топырақтан. Құрметті ағайын, мына адам баласында дүниедегі ең ыстық не, дүниедегі ең қымбат не? Ол сүйікті отаны, ол кіндік қаны тамған жері, туған жері. Бүгінгі өздеріңіз алқалап отырған, өздеріңіз құрметтеп отырған Серік ағамыз
Әлия апайымыз жаңарқа, кіндік қандар жаңарқа ауданында туған. Сол елдің азаматы менен азаматшасы. Мен осы енді уақыттарыңызды алмайын, бірақ сөйлемеу тағы мүмкін емес. Мынау жаңарқа деген ауданда 40 мыңға жуық халық тұрады. Сол халықтың сәлемін Секеңнің көзін көрген ақсақал, қарасақалдар мен бәйбішелердің көбі дүниеден өткен қатарластары ғана қалды. Сол қатарластарының Секеңнің жолымен, Әлия апайдың жолымен жүріп, ғылымға қолы жетпесе де ұмтылған талай інілері менен қарындастарының, сіңлілері мен бауырларының, қазіргі ел басқарып атқан мінген інілерінің, жалпы жаңарқалық жастардың ыстық сәлемін алып келіп отырмын ағайын. Менің ең үлкен алғысым республикамыздың президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа арналады. Ол кісінің бүгінгі жолдаған хаты мен үшін аса бағалы. Біздің азғантай қызметімізді дарда етіп, ұйымдастырып жатқан жоғарғы оқу орнының басшыларына, мына Ерланға осы үлкен университеттің ректоры, кешегі Алматыда ұйымдастырған Абай университетінің ректоры Пірәлиевке, мына Әуезов атындағы өзім өскен институттың директоры Валихан Қалижановқа, мына академиямыздың президенті Мұрат Жұрыновқа рахмет айтамын. Барлықтарыңызға рахмет, барлықтарыңызға құшақ жетпегенде құшақтай алмайсың деген сөз бар. Құшақтап сүйредім, оған шамам жоқ. Барлықтарыңыздың беттеріңізден сүйдім. Рахмет. Қадірлі қауым, мен сөзімнің басын жастарға арнайын деп тұрмын. Менен бітірген 20 ғалым 20 жердің ректоры екен. Апалап кейде келгенде, апырмай жасым келіп қалдау деп кейде соған қымсынатын болдым. Ойлайым, дегенмен мойындағы тура келеді, 80 жас дегенде оңай жас емес қой. Елдің ықыласына, елдің құрметіне, ағайын туысқанға, сонау бауыржан өзі Маңғыстау Ақтауға кетіп, міне жерден келіп, біздің бекет келіп, құттықтап атыр. Мыңда бір рахмет айналайын. Себебі ел деген үлкен ғой. Мен Серағаң екеуміз отбасының ұйымын, елдің ұйымын бәрі де өзі ағайынымыздай көреміз. Елден біздің балашағалар келіп, кешеден бері Марқас арқаба батыр, шалдардың әруағы ырза болсын дейміз. Әр қайсың мен үшін керемет қымбатсыңдар. Аман болыңдар, тойдан тойға кездесейік, аманшылықта болсын, елбасы аман болсын.